Өткен жыл өңірдің кардиологтары үшінде оңай болмады. 7000-нан аса науқасты емдеген. Оған қоса өңірдегі эпидахуал тағы бар. Бірақ өңірдің жүрек дәрігерлері елдегі үздік деген статусты жылдан жылға жаңартып келеді. Бұл қуантады. Жалпы кардиологиялық орталықта қандай өзгерістер орын алды? 2022 жылға жоспар қандай? Тілші сюжетінде. Станислав Соколов Семей қаласының тұрғыны, жасы 35-те. Өткен аптада павлодарлық кардиологтар оған ауыр ота жасап, өмірін сақтап қалды. Жарты жыл бойы қиналдым. Жүрегім қысып, түнде ұйықтай алмайтынмын. Ауа жетпейтін. Жылдар бойы спортпен айналысқандықтан жүрек ауруы қайдан келгенін білмеймін. Семейдегі дәрігерлерге көрініп, осы жаққа жолдама алдым. Бірден келіп сараптама жүргізіп, артальды клапанды ауыстырды. Отаның ауыр болғанына қарамастан, қазір науқастың жағдайы жақсы, жақын күндері ауруханадан шығатын болады. Жалпы 2021 жылы орталықта 700 адамға операция жасалған. Өткен жылы кардиологиялық орталықта 7000-ға жуық науқас емделіп шыққан екен, олардың қатарында басқа өңірлердің тұрғындары да бар. 700-ге жуық науқасқа 10-нан астам операцияның түрі жасалған екен. Қазіргі таңда науқастардың жағдайы жақсы, бірақ дәрігерлер мамандардың жіті бақылауында болу керек деп ұсынады. Кардиологиялық орталықта 2022 жылыда жаңа технологиялар енгізілетін болады. Мүмкіндіктер кеңейтіледі. Биыл басымдық минималды инвазивті оталарға берілмек. Бұл науқастардың тезірек аяққа тұруына септеседі. Біздің ауруханаға түсетін науқастар екі бағытта келеді. Жедел бағытпен және де жоспарлы түрде ауруханаға жатқызылу. Жедел медициналық көмек көрсету жөнінде ол біздің клиникада жедел инфаркт дейді. Жедел инфарктпен көрсетті 24 сағат и 7 күн. То есть күнделікті жедел инфарктпен түсетін науқастарды біздің клиникада қабылдайды. Және де екінші бөлімше бар, тоже жедел қызмет көрсету инсульт бойынша. Жаңа аптасына 3 күн біз кезек аламыз. 3 күн бізде ургентный дежурство дейді инсульт жөнінде. Сол инсультпен келген науқастарды қабылдаймыз. Кардиологиялық орталықта қазір 5 бөлімше бар, онда 300-ден аса адам жұмыс істейді. Толығырақ ауруханадағы ахуал жайлы денсаулық бағдарламасынан 9 ақпан күні көре аласыздар. Самал Қалиқызы, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.